Пандемия мешіт есіктерін жапқаны мен сауап есіктерін жаба алмады. Бұл бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлының айтқаны. Шында солай болды. Көктемде басталған көлденең кедергілер көлбеңдегенімен бұл тығырықтан да діни басқарма абыроймен өтті. Бас мүфти өз бастап Рамазан айын жаңашылдықпен өткізсе, құрбан айтқа да солай дайындалды. Дінімізде маңыз жоғары құрбан шалудың өзгеше жолын қарастырып, шетелдік тәжірибені ескере отырып, Наурызбай Қажы Тағанұлының тапсырмасына орай құрбан 20-20 кезет сайты іске қосылып, апта бойы тапсырыстар қабылданды. Онлайн құрбандық жүйесін ашудағы мақсат сын сағатта пайда табу емес, халықтың құрбан шалуға деген қажеттілігін жүзеге асыру. Діни басқарманың мақсаты азаматтардың құрбандықтарын шалып беруді ұйымдастыру. Онлайн тапсырыс арқылы құрбандық шалу кезінде осы кезге дейін дағды болып үйреніп қалған малды өзіміз таңдау, қасапшының жанына барып өзіміз қатысу секілді жағдай болмайын деп тұр. Бұл жобаны карантин кезінде құрбан шалуға ниет еткен азаматтардың ниетін жүзеге асыру мүмкіндігі ретінде ұсынып отырмыз. Жауапты сәтте діни басқарма бұл іске жұмыла кірісті. Бас мүфти қасапханалардың дайындығы мен тазалығын өзі барып бақылады. Сойылған әрбір малдың бас сирағына дейін пакеттерге салынып тарап жатты. Елдің аманатын орындау мақсатында еліміздің бар аймағында құрбан шалу рәсімі санитарлық талапқа сай жоғары деңгейде ұйымдастырылып, елдің алғысына бөленген жоба болды. Ал етті тарату, мұқтаждарға жеткізу жағын имамдар мен әр қаладағы ерікті жамағат толықтай мойын алды. Барлықтарыңызға рахмет. Құрбан айт мерекесі құтты болсын. Орталық мешітіне, зекет қорына көп алғысымды айтамын. Осылай құрбан шалатқан сіздерге де рахмет айтамын. Құрбан айтымыз қабыл болсын. Бір ғана Нұрсұлтан қаласының өзінде сойылып жіліктерге ниетті тарату үшін 500 ерікті мен 200 көлік тартылған. Олар өздеріне бөлінген мекенжай бойынша құрбан еттерін тез арада жеткізумен айналысты. Осыны құрбан айт кезінде елордада 1400-дей қой, 20-ға жуық ірі қара сойылды. Ал құрбан 20-20 кезет сайтына бір апта ішінде 24 мыңнан аса адам ет алуға өтініш білдірген. Ал қаржысын төлеп, құрбан шалуға тапсырыс бергендер саны 5348 адамды құрады. Айттың бірінші күні Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының аймақтағы өкілдіктері көмекке зәру 30715 отбасыға құрбандық етін жеткізіп, мерекелік қуанышқа бөлесе, екінші күнде 27741 отбасыға ет үлестірілді. Еліміздің бүкіл аймағын қамтыған шара барысында 19694 мал құрбандыққа шалынып, жалпы 81301 мұқтаж жанға құрбандық еті жеткізілді. Бірқатар мұсылман елдерінде бар өкілді құрбан шалу тәжірибесі елімізде сәтімен өтті. Бұл жоба Алла қаласа келер жылда жалғасын таппақ. Өйткені күйбеңтірліктің қамымен жүрген қаншама жан онлайн құрбандықтың оңтайлы бастама екеніне сенім білдірді. Ал сенімге селкеу түсірмеген имамдар үш күн айт кезінде халықты қуанышқа бөледі. Баршаңызды күллі иісі мұсылман баласы асыға күтетін ұлық мейрам құрбан айтпен шын жүректен құттықтаймыз. Айтулы күнде мұсылман қауымы Құдай жолында құрбан шалып, қанағатпен қайырымдылықтың, мейірімділік пен ізгіліктің риясыз үлгісін көрсетіп, көмекке мұқтаж жандардың бата тілегін алып, алғысына бөленеді. Бағзы заманнан бері ислам дінін рухани тірегіне айналдырған халқымыз құрбан айтты айрықша дайындықпен қарсы алады. Ұлық мейрамда ерекше һәм ықласпен орындалатын құлшылықтар мен игі іс-шаралар ұрпақтан ұрпаққа жалғасып, игі дәстүрге айналды. Құрбан сөзі жақын болу, жақындау деген ұғымды білдіреді. Бұл шынайы ниетпен Аллаға деген сүйіспеншілікті паш ететін мейрам. Ұлық мерекенің тәрбиелік мәні мен мағынасы осында жатыр. Қасиетті Құранда олардың еті де, қаны да ешқашан Аллаға жетпейді. Аллаға жететіні, жүректеріңізге ұялаған тақуалықтарың, шынайы ниеттерің делінген. Аятта айтылғандай, жақсылықты жасауға ниеттенген пенде бұл амалды риясыз оймен орындайды. Материалдық мүмкіндігі бар,
әрі жолаушы емес мұсылманға құрбандық шалу вәжіп, мұсылмандық міндет. Ал шамасы келмеген адамға Алла тағала мұндай міндетті жүктемеген. Айт күндері азда болса садақа беріп, қараусыз қалған қарттарға, жетімдер мен көп балалы отбасыларға көңіл бөлу сауапты іс. Өкінішке қарай, әлемдегі және елдегі індет жағдайына байланысты құрбан айтты өз дәрежесінде атап өтіп, жамағат пен құлшылық жасай алмадық. Алланың аманаты болған өміріміз бен денсаулығымызды сақтау мұсылмандық міндетіміз. Алайда сау біз деген адам үшін жақсылықтың есіктері қашанда ашық. Біз осы ретте құрбан шалу шараларын өкілеттік қағидасымен қашықтықтан жүзеге асыруды қолға алдық. Құрбан айттың тарихына терең бойласақ, Алла тағала Ибраһим пайғамбарға оған Алланың сәлемі болсын сынақ жібергеннен кейін оны сүйінші хабармен қуантқан. Бұл туралы Құранда былайша баяндалған: шүбәсіз бұл үлкен сынақ еді. Нәтижеде оған баласының орнына ірі құрбандық нәсіп еттік. Сондай-ақ оны қияметке дейін келетін кейінгі ұрпақтардың арасында жақсы атты қылдық. Ибраһимге Алладан һәм күллі жаратылыстан сәлем. Біз бейне бір Алланы көріп тұрғандай жан тәнімен игілікті істер істейтін ізгі жандарды міне осылай марапаттаймыз. Шүбәсіз ол хас мүмін құлдарымыздың бірі де бірегейі еді. Халқымыздың шалып жатқан құрбандықтары Алла құзырында. Ибраһим пайғамбардың құрбандығындай қабыл болып, еліміздің басына түскен ауыр сынақ құрбандық қанымен кетсін. Бүгінде жалпы адамзатқа ауыр салмақ салып отырған қауіпті індеттің тағы бір емі өз ара сүйіспеншілік пен мейірім. Олай болса, қазіргідей күрделі кезеңде карантин талаптарын сақтай отырып, бір-бірімізге қол ұшын беріп, барымызды бөлісіп, жұртымыздың аман саулығын ойлап, жауапкершілік танытуымыз мұсылмандық міндетіміз. Тілегіміз бір, ниетіміз ортақ болса, қазақ елі бағындырмайтын білеш жоқ. Сабыр сәулетті байлық дейді дана қалқымыз. Рухы асқақ ел ретінде барлық сынақты еңсереміз. Ерекше кеңшілік иесі Раббымыз жер бетін жұқпалы дерттен тазартып, берекетін жаудырғай, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Мешіттеріміз ашылып, жамағат пен құлшылық жасайтын күнді жақын еткей. Амин. Құрбан айт құтты болсын.